Достар, сіздермен мистер Коблан және бүгін бізде дейтін карт робот симулятор ойнайтын боламыз, иә, тағы да ойнауды жалғастыратын боламыз. Маған түсі дейді, ау, мынауды енді басқа ойын деп қалмаңыздар, достар, сол бая, сол ойын енді. Оны қалай істедің десең де, достар, қалай қазір дөңгелектерімді ауыстырып алайын, ұнаған. Дөңгелек. Мынау қараңыздар, түстерін ауыстыруға болады. Сосын бір тапсырма орындау. Жасыл түсті таңдап қойдым, өйткені маған жасыл түсті ұнайды. Қазір тағы да, достар, ойнайтын боламыз. Қатса режимі қойыңыздар. Ойын айтпашы, маған ұнап қалды, достар. Сондықтан ол ойынға, достар, бағаларыңды беріңдер. Мен бүгін де, достар, бүгін я, мен дейтін, достар, таңғаларлық видео деуге болады шығар. Мен бүгін, достар, мына таудың шетіне шығатын боламын. Шетіне емес енді. Таудың қасында мына жерлерінен бар. О, достар, міне үйреніп алғанмын. Қазір мініп көрсетемін. А, пауза болмайды екен, көрсетемін. Короче, көрсетемін. Құрғамаңыздар, достар. Бал, шай, кофелеріңізді дайындап қойыңыздар. Бүйтіп жүресіз, короче, секіру деген бар болса, оны оңай достар. Бүйтесіз, короче. Бүйтіп қойып кетеді. Міне, достар, шығып алдым. Мына жерде су бар, достар. Мен бүгін дейтін жаңа нәрселерді көрсетемін. Таудың шетіне мініп. Мына жерде, достар, су бар. Суды көрмеппіз, достар. Сол суды, достар, сіздерге көрсетейін десем, көрмеппіз. Енді батқанда өлеміз ба, өлмейміз ба, білмеймін. Өлмесек болды, өлсек қайтадан бастаймыз ғой. Дима, достар, бақтым осынай. Жүзуге болады екен, достар. Судың астында енді ештеңе жоқ. Давай машина болып көрейік па? Жетпедік па? Ойын дейтін, достар. Скачать етсеңіздер болады, достар. Достар, Android'да бар. Play-Market'te бар, достар. Жазып алсаңыздар болады. Мә саған. Сөйтіп секіріп шығамыз, достар. Ойынның кішкене қателіктері бар, достар. Оны болса кішкене просмотрлар не істеп алыңыздар, жинап алайық, достар. Кішкене просмотр. Сосын көрсетті ойынның қателіктері. Осы ойынның қателіктерін білемін. Просто көп енді просмотр жиналсын енді. Сол кезден бастап, достар, мен көрсетемін. Let's play. Әртүрлі осы ойынның қателіктерін айттым, достар. Екінші тәсіл, достар. Мындай қалады көп түсіңіз шығарсыздар. Тек қалады көп түсіңіздер. Қазір сөйтіп жүріп достар жаңа нәрселер тауып алатын шығармыз. Сай. Ne? Көрдіңіздер ме достар, мына робот дейді качу. Деден тауықты. Мен тауықтар түсірмеймін достар, кішкене ұятқа қалып қойдым достар. Ұят болды. Сондықтан достар түсірмей қалдым. Өзіме қойыңыздар, кейбіреулеріне осы тауық ұнады. Ұнаған көбісі ұнамады достар. Сондықтан мен тоғыттар түсіруді қойдым. Тоғыт түсірмеймін. Бүгін менен болса видеода ұрлап алды деймін. Дейді күйеулер видеода ұрлады дейді достар. Мен ұрлаған жоқпын, просто так түсіріп көрейін деп ұрлап алады дейсіздер. Күйеулері күшті дейді. Сондықтан мен ол ұят қалмайын деп енді көп просмотр жинадым да достар. Әзірше әйтеуір солардан болса көп просмотр жиналдыңдар болды. Сосын тағы не істемей қалдыңдар достар. Тағы отаса просмотр жинадыңдар достар. Сондықтан достар екі видеодан көп просмотр жиналып, тобот Z пен тобот W сондайлардан. Сондықтан достар мен осы түсірмеймін деп ұнамай алып өзім дейтін ұятта қалған адам сайт сезіндім. Сондықтан түсірмеймін деп сөз шештім өзім. Сондықтан мен тоғыттар түсірмеймін. Болды, енді тоғыттар өлді. Так. Так. Мен видео түсіріп отырамын, ұмытып кеттім. Мен кейде сондаймын. Кейде машинамен айналып бастық. Мен осы ойынды бірінші рет ойнаған кезде достар, алғашқы бірінші рет ойнаған кезде білмеймін, әйтеуір графикаларын жатастыратын едім. Роботқа айналмай ма, мынау деп жүрдім достар. Мынау қайсысы, сосын мынадан кнопканы бастым да роботқа айналып кеттім. Сосын базар жоқ болып кетті, шок болып қалдым. Енді сөйтті мен қалай айналымды білмеймін өзім де. Қазір мына там машиналарды құлатып тастай аламын мен. Ондай жолмен бүйтесің, бүйтіп торнадо сасап кеткендей. Качокпын ғой. Даже мына автобустың да қазір тағы да құлатамын оны. Алдындағыдай көрінбей достар. Көрдіңдер ма? Мына робот дейді балығынан жақсы тез жүреді екен. Бамблби несіне ұқсайды екен достар мына? Бамблбиге ұқсайды. Сары түсті қылсаң вообще жестко болатын шығар, бірақ та маған болса жасыл түсті ұнаған соң жасыл түсті қоя саламын. Өйткені сары түсті ұнайды достар маған. Ол үшін бір миссия орындап тастауым керекпін. Опять достар, алдыңғы видеода достар 4 сағат бұрын иә, маған иә миссияды орындамадық қой. Сол енді үшін 5 адамды өлтіруіміз керекпіз, короче. Достар, мен осы біреуге кетіп, алдыңғы видеодағы неме емес па? Сөйтіп едім, мен таңғалып қалдым, қазір терезеден көрдім. Достар, қараңыздар. Көрдіңдер ма? Мен секірсем, маған похуй. Опять мынаны не істеп көрейік? Мынаның ішіне кіре аламыз ба? Ей, кете бар. Не? Мен ойлағандарымды ойлап отырсыңдар ма? Мен соны қалаған едім, мен ішіне кіруді. Бәсе ішінде не бар десем, осындай ма? Ой, жай достар, біздер дейтін. Біздер дейтін өз сөзімізді айтып, сосын бірінші рет көрген нәрсемізді көрдік, достар. Сондықтан достар, видео аяқталады, 10 минуттан асып кетіпті. Сондықтан, давай, давай, чао.